Assalamu alaikum, kalbi gozal, keuli darya, jaqsi insanlar, ko'rsatuvimizning qadrli ixlosbandlari. Assalamu alaikum, qadrli teletomosha go'ylar, sizlar menen. Assalamu alaikum, Qoraqalpog'iston ko'rsatuv orqali didorlashib o'tirganimizdan quvonchlimiz. Umr daftarimizning yana bir beti ochilib, yangi kun boshlanmoqda. Shaxnoza, bilasiz, kunlar o'tgan sayin tunlar uzarib, al kunlar bo'lsa qisqarib bormoqda. Bul bo'lsa elimizda oltin ko'z mavsumining ajoyib ko'rinishlarini eslatadi. Дұрыс айтасыз, оқуға кірген замаласыларымыз бар, яғни бүгін бірінші қадемін басады, яғни бірінші курс студенттері. Әлбетте, біз өз кезегінде жоғары оқу орындарына қадем қойып отырған бәрші студент жастарға үміт тілейміз, жаңа оқу жылы үмітлі өтсін. Әлбетте, осындай тілектілерден соң болса, біз көрсетуімізді сіздің назарыңызға ұсынамыз. Марқамат айзер көріп, мазмұнлы демалыңыз. Нұрсұлтан Инсанның ағла пазилетлері, тәрбиясы, мінез құлқы әлбетте шаңырақта қалыптеседі. Ал шаңырақта алған тәрбия болса, әлбетте үлкен ахметке ие, солай емес пе? Хайқатында да елімізде сонда әр тәрепліме үлгі алса арзайтығын шаңырақлар көпшілікті құрайды. Айне, әзірде ұсындай бақытлы шаңырақлардың бірінен таярланған сюжетпенен көрсетуімізді бастап аламыз. Мархамат. Абатбай Құбыланбаевлар шаңырағын ауыл елінде көпшілік үрмейді деді. Жақсы таниды. Жас шаңырақлар болса, оларға хәуес етеді. Олар Қарақалпақ өнерін көз қарашығындай сақылап кәтірген үйшілер. Нұрани өнер мен Садақан Мұрсамұратова бүгін напақада болса да Қарақалпақ қара үй безеулерін шаңырақ ағзалары менен анығырақ етіп айтқанда, қызлар, келінлері менен біргелікте шашбау һәм басқұрларды тоқиды. Олар мәзі тоқымайды, реңдерге ітібар береді. Олардан гүзсалдық жаратады. Кеуіл кешірмелер сезімдерді сол нақсыларда баянлайды. Бұл нақсылар көз салық, тымсалы бола алады. Қарақалпақ халқының жылдар һәм әсірлерден осы күнге дейін жетіп келген миллилігі бол. Бүгін бұл өнерге талап та, бұйыртпа да көп дейді ол сәубет дауамында. Енді шаңырақтың татулығы ол мына шаңырақ басшыларының бірге жаңағы семьяны балаларға жақсы тәрбие бергеннен, қызларымызға жаңағы мұдамы олардың жүрген қайда жүрді, қайда барды, уақытында үйге келуін қадағалап тұрудан шығар деп ойлаймын. Алланың берген мына Құдайға шүкір 5 перзентім бар, 3 қыз 2 бала. Осылардың мұдамы тәрбиесінде өзлеріміз қостарымен екеуміз бірге тең тұрдық. Со балаларымызды қадағалап, сабақларын, оқуларын қадағаладық. Құрымнан деп бетәліп кетпей үшін оларды мұдамы бос уақытларында һәр сатылар мынандай өнер үйренуге талапландырып үйретіп бардық балаларымызға. Өзлерінің келешектегі жетіген наны деп ойлаймыз. Балаларымыздың тәрбиені алса ертеңгі күні өзлеріне жақсы болады. Осы міне тәрбиеміздің арқасында балаларымыз һәм де міне өздері бір өнерменшілікке қызығып, ағайын үлкен ағамыз қари соғатын еді Қарақалпақтың милли жаңағы үйі, соны үйренді өнермен. Үлкен екі балам со өнермен қара үй соғады, біреуі қара үйдің бе жабуларын тігеді. Бірақ қара үй соғудың өзі қатты қиын. Бұл көп минетті талап етеді. Оған ерінбей тұғын болу керек. Көбінеге бұл бір ағаш неше мәртебе өтеді қолдан. Соған балаларымыз ерінбей соған қызығып, қазіргі уақытта қара үй соғумен шұғылданып отырды. Мен өзімнен жұмысты қойып нәпақаға шыққаннан кейін балам қара үй соғатын болғаннан кейін менің үйде құр отырмайын деп қара үйдің безеклерін тоқуды үйрендік. Сөйтіп келілеріме, қызларыма үйреттім. Өзі һәм сырттан неткенше өзлерімізден шықса балама да жәрдем болады деп со қара біздер шаңырақ ағзаларымызбен бірге безеклер тоқуды үйрендік. Қызларыма, келілеріме, олар келілер шәкірт даярлап отырыпты осы қара үйдің сыртқы құрларын, ішке қызыл құрларды тоқып істеп отырыппыз. Президентіміз мына өнерменшілікке жақсы ітібар беріп атырыпты. Соған өнерменшіліктерге жақсы өзлеріне де жақсы шариатларды тудырып беріп атырып бе. Керекті жарларына жетіспеген жерлеріне жәрдем беріп атырыпты. Әзіргі уақытта қара үйлерімізді балаларымыз шетелдерге, Өзбекстанның бас һәмме жеріне һәм де шетелдерге де шығаруға несіп етті. Осы қара үйдің арқасында балаларымыз
Өзбекстанның һәмме жерлерін көріп атыпты, қара үй барып құрып беріп, һәм өзлері қыдырбам қайтып атыпты, ел көріп атыпты. Балаларым менен бірге отырып, балам, адамдар қара үй заказ етсе, мүмкіншілігі болса, әйтеп жәрдем беріп, соларға істеп бериң демей, минеттен қашпаң демей, мына ата-бабамыздан мирас болып қалған қара үйді һәмме жерге, дүние жүзіне танытуға үлесіңізді қосың деп атырыппан. Олар өзлерінің минеті менен еш уақыт қиналмай дүния жүзіне танытып қара үйді соғуды ерсіпекте. Минеттен еш қашып атқан жоқ, жақсы істейді. Қазіргі уақытта ақлықтарыма ұсыған әкелеріне жәрдем беріп, оларам қара үй соғуды, қара үй құруды үйреніп атырыпты. Шаңырақ ағзалары жәмленген жерде жасы үлкендердің айта тұрған бір гапы бар. Бұл бүгінгі күнге шүкіршілік ету. Шаңырақ иелері болған Абатбай Қобланбаев һәм Зара Мырзамұратовалардың басып өткен өмір жолы перзентлері һәм ақлықлары үшін тұрмыс мектебі бола алады. Бүгін дәстүрге атрапындағы советлер, бүгінгі жаңаланулар, еліміздегі өзгерістер һәм отанға қызмет ету сияқты ұлы пазелетлер менен дауам етеді. Жасарға ақыл нәсіхат есебінде біздер дұға қыламыз бірінші мәрте. Дұғада еліміздің аманлығын, халқымыздың тыныштығын, балаларымыздың бақытлы болуын тілейміз. Диқандарымыздың зіраатының мол болуын, дәрямыздың су тасқын болуын тілейміз. 10 жыл бұрын Шымбай бір қанша өзгеріс болды. Бұрынғы Шымбайда жолдар шаңғықты еді, асфальт жолдары жаман еді, тегіс емес еді. Көшелердің арасы бәрі құрынды ой жол еді бәрі шаңғы. Әзір мына рахмет үкіметімізге. Әмі жерлерді асфальтлап, ең жаманлығына ара көшік төгіп тегісіліп берді әмесін. Ауыз су мәселелері шешілді, тоқ мәселелері мойындай өшпейді бұрын. Коммуналдық жағы жақсы болды халық қазір, тұрмыс қожалық. Тұрмысы жақсы халықтың. Мектепте ақылдарымыз оқып жатыр, балалар бақшасында ақылдарымыз бар, Құдайға шүкір. Азанда апарамыз, кеште алып қайтамыз. Тәрбиешілердің бауырлары жақсы, өз уақытында ауқатларын беріп жатыр, халық тыныш жасап жатыр, көшеде арқайын жүрміз. Әмі балаларымыздан жүрді, емін еркін барып келеді мектепке, оқуға, бәріне. Ұлдан қыздан бәрінен жиналғанда Алланың берген 15 ақылы бар. Мен тілегім сол ақылдарымызды алдымызда аман болып, Құдайым үлкен азамат оқымызда азамат болып, халыққа елге белгілі бір үлкен азамат болуын тілеймін, Құдайым. Кекселікте қымет көп. Шаңырақ иелерімен болған қары бір сәубет мүсілі жазылмаған кітаптай. Шаңырақ иелерінің мақсеті де жасларға айтатуын тілегі де сол. Бүгінгі жаратылға үмкәнеттен пайдаланып, қарақалпақ мүлі өнерін дүнияға таныту. Бізді дастырхан атрапында тамашалап отырған бәрші замаласыларымызға жағымлы іштей тілеп көрсетуімізді давам етеміз. Әйіне Гаухар сөздер рубрикасына нәубет жетіп келді. Әлбетте. Гаухар сөздер рубрикасы шақыңызда білесіз. Көпшілік ықыласпенділеріміздің сүйікті рубрикасына әлі қашанда айланып үлгерген. Әсіресе біздердей жас телебасылаушылардың бұл жерде сүйікті рубрикасы, өйткені бұл Гаухар сөздер рубрикасынан үйренетұғын тәріплерім үші де көп. Дұрыс айтасыз, ақиқатында да бұл рубрика арқалы тілімізде онша ұшыраса бермейді оған сөздердің мәніс һәм мазмұнын үйреніп келмектеміз. Олай болса, Керім Нұрсұлтан сол рубрикаға, яғни Гаухар сөздер рубрикасын әбетті берсек. Мархамат. Сарышұнақ, ірі дала тышқаны. Анда-санда сарышұнақлар қаққан қазықтай омасына тұрады. Қожабек сейітіп. Сасарға үлкен нәхән. Сүйдулла дәу үлкен ұлы Бегдулла Соблықпенен Жаңакенттің базарына түсіп, желіні сасарға бір ешкі сатып алады. Төлепберген Қайыпбергенов. Сасқалақлау, албырау. Нысан апасының сұрауына жауап беруге сасқалақлап төмен қарады. Карамаддин Сұлтанов. Сатпар, сатпар. Жаман, патас, кір. Кемпір, рас па дегенде бетіне бежірейіп қарап, жағасы
сатбар-сатбар бөз көйлегінің өңіріне шашыраған ылайды көрді. Карамаддин Султанов. Айзизлер, көрсетуіміз тікелей эфирде давам етеді. Хәммеңіздің хабарыңыз бар. Волейбол спорт түрін және де рауажландыру іс-лажылары хақындағы Өзбекстан Республикасы президентінің 274-ші салы қарары қабыл етілді. Қарардың ахметі, сондай-ақ волейбол спорт түрлерін еледі қалабаластыру, тараудағы жаңалықлар, жетіскерліклер хақындағы мағлұматлар алу үшін біз студиямызға меймандарды мұрат еткенбіз. Әлбетте, таныстырып өтсек, Нукс Олимпиада резервтері колледжі оқытушысы Тазабай Абдыжамилов, хамде Өзбекстан мемлекеттік дене тәрбие спорт университеті Нукс филиалы оқытушысы Мақсуда Юлдашева. Ассаламу алейкум, студиямызға ерте таңнан қош келіпсіздер. Ассаламу алейкум, меймандар. Кеуіл кейіпиятлар қандай ерте таңнан? Ассаламу алейкум. Ve voleybol sporturla ravajlandırılığı için prezidentimiz 2024-2019 yılda 274-ci kararlı şağırdık. Bu bizler için Özbekistan bölümündeki trenerler için ülkeyi maktanış deyip aytalanmış. Sebebi voleybol sporturun para voleyboldu, sahil voleyboldu ravajlandırılığı için ülkeyin ölüslerin kosamız deyip niyetliyemiz. Prezidentimiz bir jaksı karar şağırdı. Ol, себебі Өзбекстанда волейболды еліде араважландыру үшін һәм де сыртқы мемлекеттерге шығып жарыстарға қатынасу үшін жақсы нәтижелер береміз деген үміттеміз. Шүде жақсы. Сонда қарардың және бір ахметлі тарапы сонда волейбол спорт түрінде хаял қызларды қолдап-қуаттауға да айрықша әтібар қаратылған. Яғни профессионал спортшыларды жетілдіру бойынша. Демек, осы бағдарда істеніп отырған жұмыстар ұлыма нәтижелер хақында да сөйлеп өтілсек. Хайал қызларымыз қай дәрежеде белсенді бүгінгінде волейбол спорт түрінде? Қарақалпақстан Республикасының хайал қызлар волейбол командасы 2003 жыл ұстазымыз Казаков Азат аға таманынан түзілген болса, 2003 жылдан бері 21 жыл толған болса, Өзбекстан чемпионатларында бірінші, екінші орынды алып келмақта. Талабалар ортасында, универсиада мұсабақаларында бірнеше мәрте чемпион болды. Супер кубок кубогында абсолют чемпион болышқа ерішті. Әр ел яш тайфасы бойынша Өзбекстан чемпионатлары өтірілу атырды. Яш қызларымызам фахырлы бірінші, екінші, үшінші орынларды алып келмақта. Атап айта деген болсақ, Сұрхандария вилаятында кече яқында 2010 жыл қызларымыз, 15 жасар қызларымыз Өзбекстан чемпионатында чемпион болып, бірінші орында алып келді. Милли лига Өзбекстан чемпионатында азыр 4-ші тур түгеп, 5-ші тур ойынына Құта қаласа бірінші орында аламыз деген ниетіміз бар. Ниетіңіз жолдасыңыз болсын дейміз. Жүді жақсы. Сол біздің елімізде бұл спорт түрі бойынша алып барылып отырған жұмыстар хақында да тоқталып өтсеңіз осы орында. Волейбол спорты бойынша көп жұмыслар алып барылмақта. Қарақалпақстанда тренерлеріміз, мұрабилеріміз яқшы ішіліп келмақта. Әр яш бойынша результат көрсетіп келмақтамыз. Тазабайға жасларымыздың қызығушылығы қай дәрежеде бұл спорт түрге деген? Қазіргі Қарақалпақстан Республикасында волейбол спортына жасларымыз, кіші жасларымыз жақсы араважланып атыр. Себебі ауылдық жерлерден әнді селекциялар болып атыр, алып атырмыз, үш басқышта болып атыр. Ауылдық мектептерде болып атыр, қалалық болып атыр, әнді Өзбекстан Республикасында үлкен чемпионат жарыслар болып атыр. Оған Қарақалпақстан Республикамыздан сайланды командаларымыз қатынасып атыр. Оған бір қуанышы нелеріміз бар. 2024 жылы март айында Қашқадария облысында болып өткен жарыста балаларым сыйлы екінші орынды алды. Онан кейін апрель айында болып өткен жарыста, Науаи қаласында болып өткен жарыста балаларымыз үшінші орынды алды. Келе берсе міне қарайсыздық байрамынан алдын Самарқанд қаласында болып өткен жарыста 15 жасарлар арасында жарыста Өзбекстан чемпионатымызда балаларымыз чемпион болуға мәсәр болды. Бұл үлкен жетістік деп айтамын Қарақалпақстан Республикасында сол тренерлерге һәм де бірге істесіп жатқан тренерлерімізге рахмет айтамын. Шүлде жақсы.
Құрметлі меймандар, біз елі көрсетуіміз барысында сіздермен сөйлесіп өтілсеміз, қарардың ахметлі тарапы және де басқа да жаңалықтар бойынша көрсетуіміз болса, және де рәңбәрәң сюжеттер, рубрикалар даярланған класспендлеріміздің демек нәзеріне ұсынбақшымыз. Шақымызда ұсы орында, яғни сөйлесіп отырған тема дөңгерегінде сізге бір сұрау бермекшімін. Өзіңіз қайсы спорт түріне қызығасыз? Мен үшін барлық спорт түрлері әлбетте қызықлы. Сонда Нұрсұлтан, ерте таңнан мейлі спортпенен шұғылданың, бәлкім өз кәсібіңізбенен шұғылданың, бірақ та дегенменен өз денсаулығымыз, яғни денсаулық бұл терең байлық болып есептеледі, яғни денсаулығымыз ахметлі болып есептеледі. Әлбетте, мен сіздің пікірлеріңізден шақыңызды аңладым. Саламатлық сырлары рубрикасына нәубет жетіп келді. Әлбетте, саламатлық сырлары рубрикасына нәубетте береміз. Марғамада ізі. Қызылша кеселігі бұл балалар арасында шырайтығын, шығары ұстыпа мен кесуші организмнен харқилы зәхәрлі затларды топлайтығын, қауіплі жұқпалы вируслы кеселік болып есептеледі. Қызылша кеселігін келтіріп шығып пайда ететіғын вируслар, бұл тикарынан балалардың организмінде көбею нәтижесінде зәхәрлеуші токсик затларды ісілеп шығарады. Бұл зәхәрлеуші токсик затлар баланың организмінде нерв системасына бүйректі, бауырды, өкпені зиялайды, хамде басқа органдарда хәлсіздендіріледі. Науқасланған бала организмінде бұл миды, құлақты, өкпені, хам басқа органдарда зиялайды. Науқасланған бала арқалы оның таңлайы, мұрны, сілекей арқалы басқа бір дені сау организмнің сілекей қабатларына өтіп зиялайды. Қызылша кеселігі бұл тикарынан 6 айдан 5 жасқа шегенгі аралығында балаларда көбірек ұшырасады, ал 10 жастан жоғарғы балаларда сирек ұшырасады. Бұл қызылша кеселігіменен тикарға ана сүтіменен ауқатланбаған уақытта бұл тикарына туылуынан басылабақ қызылша кеселігіменен ауыру мүмкін. Соның үшін әзіргі уақытта ата-аналарымыз бұл жасалма ауқатландыруды өзінен тиіп, ана сүтіменен көбірек ауқатландыру болып есептеледі. Кеселіктің дәслепкі белгілері бұл елеспесіз болады. Бұл жасырын дәуір болып есептеледі. Бұл 9-10 күнге шейін дауам етеді. Гамма-глобулин алған балаларда көбінше 28 күнге шейін созылуы мүмкін. Инкубация дәуірімен тамам болғаннан басылып, бұл кеселіктің белгілері келіп шығады. Бұнда бала тынышсызданады, жоғары ысытпа температурамен кешеді, әнде мұрнынан су ағады, түшкіреді, көз атрафлары іріңлеседі. Қызылша кеселігінің 4-5 күндерінен денеде майда қызыл бөртпешелер пайда болады. Баланың организмі біраз төмен хәлсірейді. Хам кеселіктің 7-ші күннен басылып, бұл бөртпешелер әсте ақырлықпенен түлеп басылайды, хам ауқалы жақсыланып басылайды. Кеселге өз уақытында атыбар бермесе, медициналық жақтан жәрдем бермесе, кеселдер асқыны бас мидың шамалауына, өкпенің, жүректің бүйрек кеселіктерінде, әм теріде жара кеселіктеріне алып келеді. Бұл кеселік асқынған уақытта баланың құлағы естіпей қалуы, көз қарашығының қабілетінің төмендеуі, созылмалы жөтелге алып келуі мүмкін. Айрым ата-аналар науқасты өзлерінше емнейді. Бұл оған да қауіпті. Бір ауырған қызылша бала екінші мәрте ауырмайды. Қазіргі уақытта бұл қызылша кеселігінің календар фрейк бойынша 12 айлықта һәм 6 жаста емлеу ісілері алып барылады. Сәуетімізді және де мақсұт апа, сізбенен дауам еттірсек, енді сіз тәлім беріп отырған оқу дәрігайында сол универсиада жарыслары хақында да тоқталып өтсеңіз. Универсиада мұсабақалары алдылары әр 3 жылдан өтірілер еді. Мен өзім ойнаған уақытында 2004 жыл енді түзілген уақытымыз еді. Универсиада мұсабақасында 11 орында алдық та. 2007 жылы 3 жылдан кейін чемпион болдық. Бұл кәтті өсіш, кәтті өзгеріш деп ойлаймын. Шыдан бері универсиадаларға қатынашып, 2010 жыл чемпион болды. Бірінші, екінші орында келатырды универсиада мұсабақаларында. Талабалар ортасында
2003 yılından başlap 5 baslama müsabakaları koyuldu. 5 baslama müsabakalarına varban fakirli oralarda alıp geldik. Yani 5 baslama olimpiyadalar. Olimpiyadalar. Bir şey de jatsın. Bunlar studentler için cüde yaxşı müsabakalar olup saplanadı. Albette bunday jarslardın, turnirlerden bugün de sana köbeyi batırdı. Bu jüde kuanşlı tarafı. Yani de Ұлы Жібек жолы халықаралық турнирі де өткерілуі режелестірілмекте. Бұндай турнирлерге таярлық процестер қандай болмақты? Енді Өзбекстан Республикасы волейбол федерациясы бір волейбол спортын жақсы тарауға қойды. Себебі ол раваждану сырт елдерге, сырт мемлекетлерге шығуға харекет етіп атпыз. Себебі осы 5 жыл арасында Өзбекстан Республикасы волейбол федерациясы өзгеріп, үлкен президентім сайланды. Бабажановтың арқасында мен Өзбекстан президенті волейбол федерациясының президенті Бабажанов сайлан қалды бері сыртқы мемлекеттерге Азияларға Каба ойларына шығып бес басламасында қатынасып жатыр. Оның ішінде Қарақалпақстан Республикасынан сайланды командасында балаларымыз бар, ойнап жатыр. Өзбекстан Республикасы волейболды раваждаған сайын жаһан чемпионатына жолдама алды. Өткен жылы 2023 жылы Ташкент қаласында болып өткен 16 жастар арасында Азия чемпионаты болып өтті. Азия чемпионатына қатынасып, Өзбекстан Республикасы екінші орынды алды. Һәм де жаһан чемпионатына жолдама алды. Оның ішінде Қарақалпақстан Республикасынан 3 баламыз қатынасып, сайланды командасына қатынасып, сол Қарақалпақстан Республикасында үлкен үлестерін қосты деп ойлаймын. Шүде жақсы. Әлбетте бұндай жастарымыздың жоғары дәрежеде орынларды алуда ұстаздарының, яғни тренерлерінің де ахметі жүде үлкен. Бүгінгі күнде сол профессионал тренерлер, төрешілерді жетілдіру бағдарында да қандай жұмыстар әмелге асырылмақта? Енді волейбол спорт түрі Қарақалпақстан Республикасында шеткі райондардан балаларды Нөкіс олимпиада резервтер колледжіне сайлап алынып жатыр. Әнде шеткі райондардан алып келіп Қарақалпақстан Республикасы сайланды командасына қосып жатырмыз. Атап өтетін болсақ, Қарақалпақстан Республикасында Нөкіс қаласы, Қараөзек районы, Ерен районы, Мойнақ районы, алыстан Төрткілден, Амудариядан, Шымбайдан, Тақта көпірден тренерлеріміз жақсы жұмыстарды алып барып жатыр. Оларға минеттаршылығымыз шексіз, себебі бірігіп істегеннен кейін волейбол спортын раваждандырып, Қарақалпақстан Республикасының балаларын һәм қызларымызды Өзбекстан сайланды командасына қосып жатырмыз. Сайланды командасына қосып, бес басылама дейді, бес мемлекет арасында Каба жарысында қатынасып жатырды. Қарақалпақстандық балаларымыз, қызларымыз қатынасып, үлкен сыйлық орындарға ие болып жатырды әзір. Сөзіңіздің барысында сол шеткі аймақтар арқында да айтып өттіңіз де, сол шеткі аймақтағы жастарымыздың қызығушылығы бүгінгі күнде қай дәрежеде, һәм оларға меніңше барлық мүмкіндіктер жаратылған орындарда. Дұрыс айтасыз, енді шеткі аймақтарда, шеткі жерлерде енді расы волейбол спорты қатты қызығушылық, шаққалықты, епшілдікті алып барады. Сондан кейін кішкентай балаларымыз бір волейбол спорттарына әзірде мақтанып айталамыз, волейбол спортына қатынасушылығы көп әзір. Қарақалпақстан Республикасының өзінде шеткі, мысалы Мойнақта, Төрткіл, Ерені, Амудария, Тақта көпір деген районларымызда шеткі жерлерден қызығушылық көп. Себебі әзір тренерлеріміз әм жақсы сабақлар беріп жатыр. Сол тренерлерінің арқасында осы Қарақалпақстан Республикасына келіп, үлкен сайланды командаларға қатынасып жатыр. Оған біздер қуаншылымыз. Шүде жақсы. Мақсұт апа, көрсетуіміз барысында да айтып өттік, студент жастар үшін жаңа оқу жылы басталу алдында, яғни бүгін бірінші күні. Демек, студент жастарды күтіп алу процестері, яғни таярлықлар қандай болмақты? Таярлықлар яқшы. Студентлерді әмі шарайды яратылып тұрды күтіп алышқа. Құда қаласа, студентлерді яқшы күтіп алып, бірінші курсларға әсіресе үйлер көрсетеміз деген. Тазабайға енді алда сейтің режелер ақынды да сәуіпетлесек, режелер көп болса керек. Енді алдыға қойып отырған мақсаттарымыз, Құда қаласа, Өзбекстан сайланды командасына Қарақалпақстан Республикасынан балаларымызды һәм қызларымызды қосып, тренерлерді оқуы барсы, оқуына жіберіп, тәжірибе арттырып, еледен Өзбекстан Республикасының волейбол федерациясын раваждандырып, үлесімізді қосып, балаларымызды еледен алдығы жаһан чемпионатларына қосып, бір үлкен дәрежелерде
ойнаса бұл Қарақалпақстан Республикасының волейбол ұраважлануы, ғам Өзбекистан Республикасының волейбол ұраважлануы деп мақтанш етіп айталамыз. Үште жақсы. Ерте таңнан волейбол спорт түрін ұраважлануы ақында, демек қабыл етілген қарардың ақметі ақында көплеген мағлұматлар беріп атырсыз. Сонда яқы жетіскерліктер ақында толып тасып, ықласпен тілерімізге ұсынып атырсыз. Сіздерге айрықша мінеттасшымызды білдіреміз. Әлбетте, жұмыстарыңызда тасқын табыстар тілеп қаламыз. Және де үлкен жаңалықтармен студиямызда күтіп қаламыз. Көрсетуіміз болса, айза тікелей эфирде давам етеміз. Білесіз, елімізде сол барлық тарауларда, мейлі ол спорт болсын, яғни мәдениет болсын, яғни ілім, білімлендіру болсын, барлық мүмкіндіктер жаратылған. Осындай мүмкіндіктері шексіз болған тараулардың бірі бұл іспілермелік тарау болып табылады. Айна сол іспілермелік тарауында үнемлі пайдаланып, еліміздің сол сырт елі келуші туристлердің санын көбейтіп отырған, бүгінгі күнде іспілермелеріміз жүзі мақтанышлы олардың бар екендігі, көп екендігі. Дұрыс айтасыз, ақиқатында пікіріңіз дұрыс. Сол орында сол біздің заман менен тең қадемді асылай тұрған іспілермелеріміз болса, мейманларымыз үшін барлық қолайлықларды жаратып қоймақта. Ал қазіргі сюжетіміз болса, мінекей осы бағдарда даярланған. Мархамат. Қарақалпақ даласы, кең сахара жері, барқұла сырт елі мейманларды, саяхатшыларды, ілімпаз һәм дөретуші инсанларды өзіне тартып тұрған. Бұны тарихтың өзі дәлелдейді. Бүгінгі күніде мағлұматларға сүйенетін болсақ, сырт мемлекеттерден келген туристер саны 142 мыңнан асламды құрайды. Әлбетте, бұнда еліміздің тарихи һәм мәдени орындары үлкен ахметке ие болса, келген мейманларға қолайлы шарайтылар жаратуда іспермелердің алып барып отырған жұмысларын айтып өту орынды. Сырт елден келген мейлі турист болсын, саяхатшы болсын, оларға Қарақалпақ халқының милли мирасларын, тойларын, милли тағамлары мен таныстыруды, оларға халқымыздың хақиқи тұрмысын көрсетуді, һәм біздің елімізден бір әлем тәсірлермен қайтуды алдына мақсат етіп қойған замандастарымыздың бірі іспілермен Амина Бекжанова. Әрбір іспілермен заман менен қоса қадем тасылау керек. Егер жүді ұраважланаман десе, заманнан көрі бір-екі алдынан қадем тасылау жүрсе де ұраважлану бір жақсы болады. Енді мен өзім туризммен шұғылданғаным үшін туристлерге бір қызықлы, қандай объект болады, туристлерді қандай неменен қызықтыра аламыз деген сора болды. Біздерде музейіміз бар, Советский музейі, оннан басқа немен қызықтыра аламыз деген өзім бір ізленген кезімде біздердің үлкен бір мәдениетіміз бар екенін, біздердің бір қайталанбас бір өзлеріміздің мәдениетіміз, қадіретларымыз бар екенін білдім да енді. Соменен осы өзлеріміздің ата-аваларымыздан кеатырған үрпәдетлерімізді, мәдениетімізді, қадіретларымызды, соларды бір көрсетіп берсем туристлерге деген бір идеяменен ойлап жүріп, соменен мінекей үкіметіміз басшылар тарапынан қолдап қуатланды бұл идея, мінекей жер берілді. Өзіміздің Ашкөл Нөкіс қаласында жайласқан судың бойы. Енді бұрында ата-аваларымыздан біздердің су бойларына келіп қоныс басқан. Енді су не үшін? Себебі судың бойларында суды алу аңсат, диқаншылық қылуға болады. Мал шаруашылығыменен шұғылданған, су малларына су ару, һәм басқа да енді табиаттың гүзалығын, су бір табиат, хава тазалығы, сондайларменен сол ата-аваларымыздан су жағалап қоныс басқан. Неке сол бір үкімет басшыларымыздан, ел басшыларымыздың қолдап қуатлауыменен неке осы жерде су бойынан бір жер ажыратылды. Жүді жақсы болды. Сол өзім идеямды басылап жібердім, ойлап жүрген. Басылған кезімде әлбетте қорқыныш пайда болды. Бұны қалай мен көрсетіп бере аламан. Бұл жүді бір ауыр жауапкершілік азат. Ата-аваларымыздың табиатын, мәдениетін, сол бір табиатларын іске аса ма, ұстай ма, ұсамай ма деген өзіңде бір не пайда болды да. Соменен енді басылап жібердім, неге сол қолдап қуатлауларменен, неге ойласыларменен әйтеуір істеп отырмыз қазір. Өзіме ұнайды сол ата-аваларымыздың мәдениеті, қадіретлері, сол үрпәдетлері өзіме ұнайды, жүді жақсы. Со істеп отырған со өздеріміздің ата-аваларымыздан келатқан мәдениет, үрпәдетлерден өзім
күш қайрат аламын да. Сол қуаныма сондай затларымыздың болғанына бұрында. Солар жоқ болып кетпеу үшін неке осы проектті басылап, неке іске қосып жұмыс істеп отырдым. Қарақалпақ табиаты, көл бойлары, қайықлар өзгеше көз салық. Әсіресе Қарақалпақ қара үйі елімізге келген һәр бір мейманға асық достым біздің жаққа жетуге деп тұрғандай. Мейманларды атаңдай ұлы етіп күтіп алу, ас беру халқымызға тән дәстүрлердің бірі. Қарақалпақ милли тағамы жүгері көртіктің қазанларда қайнауы, оның өзіне тән мазасы хақында қанша айтсақ та көплік етпейді. Айне осындай миллилікті жәмілеген көрінісілерді іспілерме Амина Бекжанованың алдына қойған мақсаты һәм өзгешелігі де міне осындай еді. Жұмыс бабында, қызмет сапарында сырт елдерге де барамыз. Біздер сырт елдерге барғанда, олар қандай рауажыланып жатыр, туризмді қандай рауажыланып жатыр, қалай сол туристлерді өзлеріне тартып жатыр, соларды үйренеміз. Енді сол барған кездерімізде біздер ам өзлеріміздің сол мәдениетімізді көрсеткіміз келеді. Енді біздерде міне гастрономия дейміз, милли ауқатларымыз. Бұларан бір үлкен, бір жүтә бір қызқарлы. Одан қала берсе, мен Германияға барғаман, неге, көргізбеге, үлкен бір туристлік көргізбе болады. Сол кезлерінде мен өзім қарақалпақ милли киімін киіп жүргенімде, өзім хайран қағанманда, сол қаншалық қызығушылық болды да, бір үлкен қызығушылық. Қаме келіп, мен қасыма келіп, суретке түсіп, қайсы елден келдіңіз, қайсы халықтың киімі деп, сонда мен өзім хайран қалдым да, мен соншалық біздердің қызығушылық оятады екен да, біздердің милли киіміміз. Енді сулар менен одан қала берсе, біздердің үрпәдетлеріміз бар. Сол жағы ауызбіршілікпенен бірге, мәселен, қонақ күтіп жіберу, мәселен, бір қожалық той берсе, сол тойды бір ауыл аймақ ауызбіршілікпенен өзлерінің үйіне шақырып, қонақларын сол үйге келген тойға кейін қонақларды күтіп жіберу, қонық деген затты, біздерде қонық беріледі деп айтады ғой. Солардың бәрін бір өзлерінің есабынан өзлері күтіп жіберу деген бұлан бір басқа халықтарда жоқ үрпәдет екен да. Соларды біздер айтамыз, соларды неге барынша көрсетеміз. Енді келген туристлерді, сол енді біздер қақ азғантай бір жерін көрсетіп кетеміз, барғанда хамезін көрсете алмаймыз. Енді сол қызығып, кейінен келеді, келіп аматырыпты. Сол кезлерінде біздер мінекей ауылға кірген есіктен, дарвазадан кіргеннен басылап, мінекей нанжи деген үрпәдетіміз бар біздердің. Кейінен қызларымыздың жас келілеріне су алу деген бар. Сол олар хайран қалады, туристлер біздер айтамыз, мінекей су алу керек келілер деп. Енді милли киімдерді киіп, сол затларды көрсетуге ұрынамыз да, сол ақларында хайран қап қалады. Шүті жақсы, сұлу. Олардың бұл үрпәдетлердің мәнісі бар да, құр үрпәдет емес, оның тарихы бар, мәнісі бар. Бір затларды аңлатады, ол затлары ахиметі бар, мазмұны бар. Әр бірненің неке қазір не қариде отырыппыз, неке 12 қанатлы қари, Қарақалпақ қари, бұл Қарақалпақ қари басқа қоңсы халықтарымыздағы отау дейді. Енді отауларынан біздердің қарайлерымыз азымыз парк қылады. Осы қариге кірген адам шаңыраққа еңкейіп кіру керек, соның үшін есігі азымыз пәсілеу болған, онан қала берсе осы үйге кірген адам осы жерде безеклерден неше ұлы бар, неше қызы бар, неше ақылығы бар, неше қызы тұрмысқа шыққан, неше қызы, неше ұлы үйленген, сол затлардан сорамастан біліп алатын болғанда. Себебі әрбір элементтің өзінің мазмұны болған. Бүгін қайсы бір тарауда болмасын талап күшлі. Әсіресе туризм тарауында һәр бір нәрсеге үлкен ітібар қаратылған. Мақсат болса, елімізге келген мейманларға қолайлы шарайы жарату. Іспілермен Амина Бекжанова өз жұмысы арқалы Қарақалпақ ауылын дүниеге таныту.
Қадырдалар, ассаламу алейкум, Қарақалпақстан көрсетуін тікелей эфирде давам етеміз. Біз ниет етеміз, көрсетуіміз барша классменттеріміздің жүрек төрінен жай иелеп отырды, өйткені экран артында үлкен төрөтүшілік жамаатымыз қызғын бейнет етпекте. Редакторымыз Айзара Ызымбетова, режиссерымыз Гозал Мадримова, сондай-ақ барша телеоператорлар, сөз сазлаушылар, жақтылық шеберлері, видео инженерлер, грим ұсталары, барша техникамды төрөтүшілік жамаатымыз қызмет етпекте. Біз оларға армасын дейміз, шаршамаң дейміз. Әлбетте, осы орында бастаушыларыңыз, мен Шахназа Құдайберген, ал кәсіптесім болса Нұрсұлтан Нұрниязов. Әлбетте, біз көрсетуімізді болса тікелей эфирде давам етеміз. Әлбетте, осы орында отан хақында қосықты айтып өтпекшімен, яғни отан, әлбетте, тек қана сол отанда жасаушы инсан, яғни отанда, сол отанда туылып өскен инсан үшін қадірлі емес, бәлкім басқа жерде жасасаң, хамде сол отан, әлбетте, сенің отаның болып есепланады, яғни сол отанға деген сүйіспеншілігіңде әлбетте арта түседі, солай емес пе? Әлбетте, ана отанымыз, ана жеріміз шүдәк Гозал. Шайырларымыз болса, сөз маржалларын дізіп қосқылар жазса, ал художниклер, яғни қылқ әлем иелері болса, өз көрінісілерінде картиналарды сәулелендіреді ана табиатымыздың Гозаллығын. Дұрыс айтасыз, осындай инсанлардың бірі бүгін арамызда болмаған художник хақында музейге саяхат рубрикасы арқалы даярланған сюжетіміз бар. Келін біргелікте номет берсек. Мархамат. Пайдақтымызда жайласқан Сависки музейінде өткерілген бұл көргізбе «Теңіз һәм адамлар» деп аталды. Көргізбеде Тикарынан белгілі художник Рафаэль Мативисян жұмыслары қойылды. Арал жыршысы деп аталған бұл художник өз дүретушілігін мойына һәм аралға арнады десек қателеспейміз. 1962-жылы Рафаэль Мативисян Қарақалпақстанға келеді. Сол дәуірдегі толып тасқан арал оған ілхам береді. Жылдың 4 маусымында да арал, балықшылар, балық, мойнақ темаларын ол өз жұмысларында әрқилы жанрда суреттейді. Көркем өнер іздеп шығару ұстаханасында жас художниктердің бірі едім. Сол уақытта жас үлкен художниктердің бірі болып есепланатын еді. Себебі ол көп біздерге айтар еді, сол мойнақтың ең сол аралдың көрген адамдардың куәсі болған ақсақалдарымыздың бірі. Себебі біздер бұл уақытта жас художниктер біздер онша көп заттың мәнісіне бара бермейдік, сонда арал теңіз қайтып отырды деп айтып жүрген уақытларының куәсі болғанбыз. Ол әлбетте ол мойнақты жақсы көрер еді Шіңкеуілден. Мойнақтың адамдарыменен ағайындай дос болып, көп уақытқа дейін Ташкент қаласына кетсе де сол мойнақтан қол үзбестен солармен ағайын сыпатында сол келіп кетіп, көп өзін Шіңкеуілден теңізді сын қабілмен жақсы көрер еді. Енді ол әлбетте сол өзі тап мойнақта туылып өскен адамдай теңізді өзінің жанынан артық көретін инсанлардың бірі деп ойлаймын. Қарақалпақ даласы, толып тасқан арал, мойнақ табиатын художник реңдерде суретлеп қоймастан ол бұл елге көшіп келеді. 1977 жылға келіп ол мойнақ қаласының ең құрметті бұқарасы болды. Оның өз жазып қалдырған қол жазбаларында мынандай пікірлерді оқимыз. Менің үйім, баспанам осы жер екен. Ол бұл жерде бірнеше художниктерменен бірге істесті, пікір алмасты. Сол дәуірлерді естілеміз. Балықлармен тұрған натюрморт деген шығармасы бар. Сол уақытта бұханкі нан, соның қасында қақ балықлар. Жүзі әжайып болған, сол уақыттар соның куәсі болғанбыз. Әлбетте оның теңізде жырлаған жұмыслары көп. Себебі оның біреуі жақсы, біреуі жаман деп айту мүмкін емес. Себебі художник өзінің қалбінен шыққан туйғыларын жарата алған. Себебі өзінде бар мұңларды, қайғысын, қуанышын теңізге көрсете алып білген дүретуші деп есептеймін. Енді ол кісі Кавказ дейміз ғой, Әзербайжан Кавказда туылып өскен. Бұл жаққа бір бұйыртпа жұмыстарымен ба келіп қалған, сонан кейін ұнатып қалған. Бұл жердің жаңағы адамдардың адамгершілігі, апайылығы, ақкөкіректілігі, адамға деген мінәсәбеті себебі басқа халықтарға қарағанда өзгешелігін қатты ұнатып қалған біріншіден. Кейіннен барып ол теңізге деген махаббат кейіннен барып оянған. Мен ойлаймын, біздің туылған жерімізді ол жүде жақсы көріп қалған. Себебі біздің ауылында қысы суық болса да соған көніп, өзінің перзентлерінен осы жаққа алып келіп, осы жерде жасап,
Makan kılıp, köp yıllar doğumunda jısadı. Kengi yıllarda jas mingenden keyin Taşkent kalasına köçüp ketti. Sebebi Taşkent kalasında ülken oralı. Sonda Taşkent kalasında jısasa da ol Moynakta jırladı. Ömürnin akhırına deyin ol Moynakta köp ne de so aral tolsa keyin dep sonun bir tuyğısı men jasap ötüp ketti. Художник Рапей Алматевисиан дөретушілгіндегі шығармаларға қарар екеміз, әрбір дәуір ғам уақыттағы Арал теңізі, Мойна консерва заводы, балықшылар темалары, арадан қанша уақыт өтселе, тамаша көй үшін қонлы ғамби баққа. Жұмақ орнында художниктің және де бұл пікірін айтып өтпекшіміз. Мен үшін шағалалар теңіз символы болып қала береді. Ұлы шайыр жазушылардың бір айтқан екен, мен кітапларымның гөнергенін көрсем қуанаман деп. Яғни бұндан аңлауымызға болады, кітап қолдан қолға өтіп, гөнеріп, инсанға рухи азық беруші бірден бір құрал болып есептелінеді. Хақиқатында да сондай шақназы білесіз, ілім отта жанбайтұғын, суда батпайтұғын, жүді бейбаға болып табылады. Айне, біз сондай бейбаға ілімді болса, кітаптан аламыз. Кітап инсанның ең жақын досты, хаттегі қараңғылықта да инсанға жақты нұр бағышлаушы. Жақты нұр, демек көрсетуші маяк уазипасын атқарады. Дұрыс айтасыз, осы мазмұнда таярланған сюжетімізге олай болса, нәбетті береміз. Мархамат айзе. Дүния данышпанлары кітап аққында жақсы пікірлерді айтады. Жақсы кітап, бұл менің өмірімдегі ең ахметлі хадисе дейді Сендай. Жақсы кітап оқу, дүниядағы ең дана адамлар менен сәубетте болу дейді Дескартес. Кітаптай ақылы, һәм садық дос жоқ дейді Хемингуэй. Кітапсыз үй, қалпсыз денеге ұсайды дейді Ситерон. Жақсы кітап ол оқылған, һәм оқыла беріп, мұхабасы тозған кітап дейді Ибраим Юсупов. Құлласы кітап оқудың пайдалары көп. Дұрыс, әзір қалеген кітабыңды тауып, электрон вариантын оқи беруі мүмкін. Бірақ, кітапханаға барып, оқу залында отырып, кітапты қолыңа ұслап, бетлерін ашып оқығанға не жетеді? Нөкіс райондағы орайлық кітапқана бар құла кітап оқушылары менен тола. Бұл жердегі оқу залында кітап оқушылар үшін барлық қолайлы шараятлар бар. Тез-тезден әдеби кешелер өткеріліп, өздері оқыған кітаптар хақында пікір алысулардың да жастар сана-сезіміне жақсы тәсірі бар. Біз дөретушілік топарымыз бенен кітапханаға барғанымызда, бұл жерде үш әулет ұшырасуы өткеріліп, қатынасушылар өздерінің жетіскенліктерге ерісуінде кітаптың орны хақында пікір алыспақта еді. Олар арасында жас үлкенлер де, жасы кішілер де, орта жастағылар да бар. Хақиқатында да кітап оқыған адамның сыртқы келбеті де, оның бір ішкі дүниесі де, оның сөйлеу мәдениеті де өзгеше болады. Себебі оның ішінен бір нұр шығып тұрады. Біздің прозамыздың жұлдызы, күні, әмеміздің мақтанышымыз Төлек ағамыз айтып кеткен ғой, адамда екі құяш болады деді. Бұл Алла Тағаланың жаратқан құяшы болса, екіншісі бұл кітап. Со кітап адамның оқыған әрбір кітабы инсанды ішінен жарықлап, жарық қылып көрсетіп, оны өзгеше бір түрге кіргізіп тұрады. Ақылықларымды ертіп осы кітапханаға келемін. Қаран қандай әжайып кітапханамыз бар. Мен ойлаймын, республикада ең бір жақсы кітапхана. Сыртқы көрінісін айтасыз ба, өзіне тартып тұрады. Ішіндегі кітаптар фондын айтасыз ба? Бұның ішіндегі кітапхана қыздарды мен бұрыннан танимын. Бұлар елі көрді, бір тамда тығылып, кітапларын сыйдыралмай жүріп, істеген уақыттан басылып танимын. Сол оқушыларымды әкелетін едім библиотекаға. Сол библиотека мәдениетін үйрететін едім оларға. Сол өзім қазір енді нәпақада болғаным үшін қолымда оқушыларым жоқ, ақылықларымды үйретіп отырмын. Сондай үйде де сол кітап мәдениеті біздерде қатты рауажланған. Өмірлік жолдасым сондай көп кітап оқиды. Сол кітапты кейіннен бірге талқылаймыз. Көп жиынларға барсақ, апа пікіріңізді айтың дейді. Сол уақытта мен абайлаймын да, сол
кітап оқыған жасыл көлдер жақсы жасларға жақсы насихатлар, жақсы бір сөздерді айта алады. Кітап оқымағандар, ай біздер жасадық болдық енді, сіздер жасай беріңіз дейді, енді басқа айтатын гәпі жоқ. Сол үшін жасларға сол үгітім, сол айтарым, сол кітап оқысаңыз ертең балаларыңызды тәрбиелегенде да балаларыңызға да беретін затыңыз көп болады. Ішкі дүнияңыз бай болады, мәдениетті боласыз. Халқымыз мәдениетті болса, отанымыз елім бұдан гүлдеп жайсынай. Соған сенемін мен. Хақиқатында да кітапханалардың орнын қазіргі жастар өмірінде әһметлі ету аңсат емес. Солай да болса, бұл игілікті істе ат салысып отырған кітапхана жәмәті хақында қызықтық һәм кітапхана директоры Лиза Нұрымбетова мені сәуетлестік. Өзбекстан Республикасы президентінің 2019 жыл 7 июндағы 43-54 парманына тикарланып, халыққа мәлімлеме кітапхана қызметін көрсету, кітап құмарлықты ең жайдыру мақсатында Нөкіс районы мәлімлеме кітапхана орайы болып, өз алдына мекеме болып, 2019 жылы октябрь айынан бері районымыз халқына қызмет көрсетіп келмекте. 2022 жылы Самарқанд халқы тарапынан салынып берілген осы кітапхана орайына біз Усманға көшіп келінді. Һәм қазіргі уақытта бұл заман талабына жауап беретұғын қаналарға кітапханаларымыз жайласып, районның орайында жайласқанлықтан біз һәр бір кітап оқушылардың өзлеріне пайдалығы үшін һәм олардың осы кітапханадан келгенде келген әдебиетлерін толық тауып кетуіне кітапханадан міннеттар болып кетуі үшін біз һәр бір кітап оқушының қолайлықтар жаратып келмектеміз. Сондай-ақ районымызда өтетұғын һәр бір жазушы шайырлардың белгілі сәнелері һәм фестивалдары осы кітапханамызда кітап оқушыларменен біргелікте алып барылмақта. Сондай-ақ біз осы кітапханамыз ауыл аймақларда жайласқан ел атларға 10 жерде көшпелі кітапханалар жүргізіп қойыппыз. Яғни бұл көшпелі кітапхана дегеніміз сол аймақта жайласқан һәр бір кітап оқушы осы біздердің кітапханамызға келіп түсіп отырған таза әдебиетлерден жастардың пайдалануы, һәм сол жердегі жергілікті халықтың кітапханаға келіп түсіп отқан жаңа әдебиетлерден пайдалануы үшін біз сол алыс аймақтағы һәр бір ел ат пунктлеріндегі макан бұқаралар жиыны мектеплерде көшпелі кітапханалар шөркемлестіріп, сол көшпелі кітапханалардың әр бірінде өздерімізден белгілі қанегелерді бекітіп, сол жердегі ел атлы пункттегі кітап оқушыларға да жаңа әдебиетлерменен таныстырып, һәм соларды жаңа әдебиетлерді оқуға үгіт насихат етіп келмектеміз. Кітапханамызда 4 бөлімнен ібарат болып, қазіргі заман талабына жауап беретұғын техникаларменен тәмінленген, солардың бұл техникаларменен тәмінленген, оларды жоғары дәрежедегі интернетлерге байланыстырып, кітап оқушыларымыз сол керекті интернетлерден жақсы пайдалану үшін, біз һәр бір оқушыны интернеттен толық пайдалану үшін тұрақлы түрде өз қанегелерімізден бекіттіріп қойыппыз. Мен һәр бір жасларды, кітап құмар аналарды, кітап құмар аталарымызды осы кітапханамыздың келіп түсіп отырған жаңа әдебиетлерін кең түрде пайдалануға һәр бір кітап оқушыны шақырып қаламын. Егер ықлас қойсаң, білім болағы болған кітап һәр кімнің де жақын сырласы бола алады. Біз Ақмаңғыттың үлгілі кітапханасын көріп, ұсындай әжайып орынлар һәр бір ауылда болса, кітап құмарлар саны елі де көбейер еді деген тілектеміз. Қадырдалар, күн басланбастан алдын режелестірген барлық жақсы режелеріңіз, кеулеріңізге түйіп қойған ең жақсы ниетлеріңіз күн дауамында жолдасыңыз болсын дейміз. Әлбетте, күн дауамында игілікті істерге толы болсын дейміз. Өйткені бүгінгі күн өзгеше. Демек, ұлы істер істей аларман, бұл менің ватаным, бақытым деп құшып, елім деп, жұртым деп жанып жасарман, пидайы перзентің
болуым үшін. Мен саған жалғыз бан, сен маған жалғыз. Бұл менің ықрарым, иманым барым. Мен дей саған садық ұл қызың сансыз. Демек сен ұлысаң, әзиз ватаным. Ана ватанымыздың келешегі һәм жақын ынсаларымыз үшін істеп отырған барлық игілікті істеріміз бұдан өздерімізді жақсылықтарға талпындырып тұрсын дейміз. Әлбетте, Нұрсұлтан, сіздің отан хақында қосығыңыздан толқыланған халда мен де отан хақында қосықты жоламақшыман. Бұл ватан мәңгілікке жанымдай сырласым менің. Бұл ватан мен гүл болсам нұр берер құяшым менің. Бұл ватанда жасаушы адам бауырласым менің. Бұл ватан жаным, жүрегім, һәм де көзім, қасым менің. Әжайып қатарлар. Сондай әйіздер жақсы тілеклер қанатында ассалаумы алейкум Қарақалпақстан көрсетуінің дүйшенбі күнгі санын шумақлаймыз. Келесі саларымызда көріскенше сау саламат болыңыз. Аман болыңыз әйіздер.